Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бұл облыста шарым мыңға жуық пәтер пайдалануға беріледі. Бұл баспана мәселесін шешеме, тұрғын үй құрылысы қарқынды жүргізіліп жатыр ма? Әлихан Бөкейхан ауданын мерекелік безендіруге 1 миллиардқа жуық қаржы бөлінбек болған. Прокуратура бұл олқылықтың күшін жойды. Ұлттық киім күніне орай шаһарымызда Наурыз фэшн сән көрсетілімі өтті. Кімдер қатысты, қандай топтама ұсынылды? Алдағы 5 минутта. Бұл облыста қаржыландыру көздері есебінен 3,5 мыңға жуық пәтер пайдалануға беріледі. Екі айдың өзінде 90 мың шаршы метр тұрғын үй салынған. Бұл туралы кезекті аппараттық жиында талқыланды. Баспаналы болу қазіргінің өзекті мәселесі. Бұны шешу үшін түрлі бағдарламалар іске қосылып, құрылыс жұмыстары артуда. Биыл 450 мың шаршы метр тұрғын үй салынбақ. Сондай-ақ Қарағанды, Теміртау және Балқаш қалаларында 8 кредиттік үйді қолданысқа беру жоспарланған. Бұл отбасы банк арқылы жүзеге асады. В 2024 году планируется ввести в эксплуатацию 450 тысяч квадратных метров железа. Барлық қаржыландыру көздері есебінен 450 мың шаршы метр тұрғын үйді немесе 3442 пәтерді пайдалануға беру жоспарланып отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6%-ға көп. Жалпы көлемнің ішінде коммерциялық тұрғын үйдің үлесі 57%. Мемлекеттік тұрғын үйдің үлесі 32, жеке тұрғын үйдің үлесі 11%-ды құрайды. Екі айда 90 мың шаршы метр тұрғын үй салынған. Бұл бақтағы жұмыстар облыс бойынша белсенді атқарылып жатыр. Мәселен, биылғы жылы Теміртауда 370-ке жуық отбасы жалдамалы пәтерлермен қамтамасыз етіледі. Ал Балқашта 45 пәтерлі үш үй бой көтермек. Оның біреуі биыл пайдалануға берілсе, қалған екеуі қаржының жетіспеуінен келесі жылға қалып отыр. Облыс әкімі тұрғын үйді уақытылы пайдалануға беру үшін барлық шараларды қабылдауды тапсырды. Я обращаю внимание на качественное завершение. Жұмыстың сапасына назар аударатын боламын. Пәтерлерді тапсырғаннан кейін көптеген сұрақтар туындайды. Бұған жол бермеуге тырысыңыздар. Сондай-ақ, кезекте тұрғандарға әлеуметтік қорғалатын санаттардан жалға тұрғын үй беріледі. Облыстық бюджеттен Қарқаралы мен Осакаровкадағы үйлерді салуға, Саран мен Шахан кентіндегі тұрғын үйлерді қайта жаңартуға қаражат бөлінді. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Прокуратура миллиард теңгеге жуық конкурстың күшін жойды. Белгілі болғандай, арнайы лот Әлихан Бөкейхан ауданын мерекелік безендіру бойынша қызмет көрсетуді көздеген. Жергілікті атқарушы орган келісімшартты бірден 3 жылға жасаған көрінеді. Әлихан Бөкейхан ауданының прокуратурасы бір жылдан астам мерзімге шарт жасасу негіздерінің толық тізбесі көзделген. Бюджетті атқару және оған кассалық қызмет көрсету қағидалары бұзылған мәлімдеді. Аталмыш ауданды безендіруге 985 миллион 156 мың 250 теңге жұмсалмақ болған. Тапсырыс берушіге шартты орындау мерзімін ұлғайту, қаржылық тұрақтылық көрсеткішіне негізделген әлеуетті жеткізушілердің қатысуы шектелген. Прокурордың наразылығы бойынша аудан әкімдігінің конкурсының күші жойылып, конкурсты бір қаржы жылына жариялау талаптарына сәйкестендірілді. Кәсіпкерлік кедергіні жойып, кәсіпкерлердің мемлекеттік сатып алуға қатысу мүмкіндігін кеңейтті. Бұл ретте жергілікті әкімдік 3 жыл мерзімге ауданды мерекелік безендіру қызметтерін сатып алу конкурсы 10 қаңтарда жарияланып, 18 қаңтарда күшін жойғанын түсіндірді. Бұл наразылық қызмет көрсету мерзімінде атап айтқанда 3 жылға енгізілді. Бұл мемлекеттік сатып алу туралы заңымен рұқсат етіледі. Сонымен бірге қызметтерді орындауға арналған 3 жылдық шартты бар конкурс қолданыстағы заңнамаға қайшы келмейді. Дегенмен, прокуратураның пікірінше бұл қолайсыз. Конкурс әлеуетті өтім берушілердің конкурс қорытындысын шығаруға дейінгі өтімдері қабылдау сатысында тоқтатылды. Осылайша байқау өткізілген жоқ, бірде-бір ұйымдармен шарт жасалған жоқ. 2024 жылдың 22 ақпанында бір жылдық қаржыландыру бойынша қайта конкурс жарияланды. Ал ақпан айында Қарағанды облысының табиғат қорғау прокуратурасы жалпы құны 8 миллиард теңгеден асатын 16 байқаудың қорытындысын жойды. Оған шарттардың орындалу мерзімінің ұлғаюы себеп болған. Мәселен, Қарағандыда шенеуніктер ағаштарды санитарлық кесуге 3 жыл мерзімге 136 миллион теңгеге конкурс жариялаған.
Хабарымызды жалғастырамыз. Бұйылғы Наурыз мерекесі жылдағыдан ерекше аталып өтіп жатыр. Наурыз айының 14-ті көрісу күннен басталған мерам 10 күнге созылады. Осы күндерде 10 түрлі ұлттық дәстүрге сай бағыт қамтылған. Қоғам қайраткерлері бұл үдерісті жақсылыққа балап отыр. Қоғам қайраткерлерінің пікірінше, Наурыздың өзі жаңару мейрамы. Себебі күн мен түн теңеліп, күн жылып, құстардың келуі де жаңалық. Табиғаттың өзі жақсылыққа, жаңғыруға шақырып тұрғандай. Бүкіл ғалам жаңарып жатқанда, адамдар да соған сай көктем мерекесінен жақсылық күтеді. Сондықтан әркім жаңаруды өзінен бастау керек дейді. Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшесі, Қазақстан Халық Ассамблеясы аналар кеңесінің төрағасы Назипа Шанай. Біз бүгін алдымызда өскелең ұрпаққа үлгі болатындай жаңарудың бір жолдарын көрсету, ертеңгі күн бүгінгі атқаратын шараның міндеті. Жаңару күні әркім өз үйінен бастаса болады, кешегі құрылтайда президент айтты ғой, жалпы алыстан іздейтін ештеңе жоқ, сіздер өз үйлеріңіздің айналасын жинап, өз отбасыларыңызбенен жаңа мақсаттарды қойып, өз бала шағаларыңызбен бақытты болуды қолға алуларыңыз керек деп. Наурыз қаншама ғасырлық тарихы бар халықтық көне мейрам. Бұл мерекені әр отбасы өзінше атап өтеді. Мал төлдеп, ел аққа жарып, қуаныштың еселенетін кезеңі. Біз бұл мейрамды отбасымызбен, халқымызбен өте күтеміз, үміттенеміз. Табиғат жаңғырады. Өзіміз қызғалдақтай болып, қуанып, жаңғыру күнімізден жандарымызды, жан дүниемізді, рухани байлығымызды жаңғыртамыз деп сондай үміттеніп күтеміз. 10 күндік мерекенің ішінде бүгін жаңару күні болып белгіленген. Әр атаулы күнге орай мекемелер түрлі іс-шара өткізіп жатыр. Халықта қыстың құрсауынан құтылып, бұл мерекені ерекше қарсы алу үстінде. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өнірімізде Наурыз мейрамын тойлау әр күнге бекітілген іс-шарамен жалғасуда. Соның бірі ұлттық киім күні. Осыған орай Наурыз фэшн сән көрсетілімі форматындағы алғашқы фестиваль өтті. Мұнда оннан астам үздік отандық дизайнерлердің киім үлгілері ұсынылды. Ұлттық киімдер күніне орай Кеншер мәдениет сарайында Наурыз фэшн этнозаманауи киімдер фестивалі өтуде. Бұл өңіріміздегі алғашқы бастамалардың бірі. Ұлттық киім қазақ мәдениетінің маңызы және ажырамас бөлігі. Ұлт бейнесін айшықтайтын сырт киіммен қатар әшекей бұйым түрі көп. Сан ғасырлар бойы ұрпақтан ұрпаққа мұра болып келе жатқан қазақ киімі қай уақытта да өз құндылығын жойған емес. Бүгінгі күн мысалы ұлттық киімге арналған сол жағы мерекенің аясында біз осында үлкен Наурыз фэшн деген жағы не көрме ұйымдастырып отырмыз. Ал әрине біздің қазақ ұлттық киімді насихаттау үшін тек қана жаңа жастар ғана емес, бүкіл енді мемлекеттік қызметшілерді айтуға болады, бизнесте жүрген азаматтар, өкілдерге де бәріміз осылай осындай бір ұлттық киімді жүрсек деген ой, сонда сол насихаттау үшін біз осындай үлкен шараны ұйымдастырдық. Дизайнерлер заман талабына сай ұлттық нақыштағы киім үлгілерін әзірлеген. Негізгі мақсат тек мереке күндері ғана емес, күнделікті өмірде киюге ыңғайлы етіп жасау. Сонымен қатар ұлттық құндылықтарымызды ұрпақтан ұрпаққа насихаттау. Сән көрмесінде ерекше үлгідегі түрлі образ ұсынылған. Мәдениет басқармасының мұрындық болып отырған ұлттық киімді насихаттау арналған сән күні құтты болсын дегім келеді. Бүгін бір күн емес, біздің өмірлік және ерекше махаббатпен киетін, ұлттық киімімізді киетін қатарымыз көбейсеген деп тілеймін. Мереке құтты болсын. Наурыздан наурызға аман есен жетейік. Ұлттық киімімізді брендке айналдыру мүмкіншілігі көп. Фестивальде ересектен бастап кішкентай балаға дейінгі жаңа топтамалар таныстырылды. Сонымен қатар көрмеге қолөнер туындылары да қойылған. Он саусағынан өнер тамған шебер Абдусалям Маханов осы салаға 38 жыл ғұмырын арнаған. Сондай-ақ ол Еуродизайн мүшесіне енген. Бесік ол біздің өзі қазақтың көне бір бұйымы ғой. Ол бесікті өздеріңізге көріп тұрсаңыздар, жаңағы бүкіл элементтер киіз үйдің элементінен жасалған. Аяқ жағы сықырлақ, бас жағы шаңырақ, керегелері, уықтарына дейін бәрі осы киіз үйдің элементінен тұрады.
Дизайнерлердің жаңа топтама тұсаукесері сән сүйетін қауымның көңілінен шықты. Заманауи киім үлгілері ерекше әсемдіктен, әртүрлі ою өрнектері қазақтың терең тарихынан сыр шертіп тұрғандай әсер қалдырды, дейді көрме қонақтары. Жанел Біржанқызы, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармыздағы Нұркен Әбдіров атындағы жалпы білім беретін мектепте әз Наурыз мейрамы тойланды. Аталмыш іс-шараға ата-аналар, мектеп оқушылары, ұстаздар және қала тұрғындары қатысты. Бұл мереке Наурызнама 10 күндігінің мәдениет және салт-дәстүр күні қарсаңында ұйымдастырылды. Іс-шараның мақсаты өскелең ұрпаққа ата-бабамыздан жалғасын тауып келе жатқан ұлттық рухтарды дәріптеу болып табылады. Жас ұрпақтың бойында патриоттық рухты тәрбиелеу, әр қазақтың баласы қазақтың салт-дәстүрін білу, осылайша рухтық тәрбие беру, рухани тәрбие беру негізгі осы мақсат болып табылды. Барша ата-аналарымыз үлкен жауапкершілікпен көмектесіп жатыр қазір. Мектептің ішінде кішкентай бүлдіршін балалар, олар өз алдында сынып кабинеттерінде Наурыз 12 сынып бастауыш өз жақтарында, содан кейін спорт залында да барлық балалар 100% қамтылып, міне осылай Наурызды өзіміз тойлап жатырмыз. Наурызға арналған іс-шарада әрбір сынып өздеріне берілген тапсырма бойынша ұлттық салт-дәстүрлерді көрсетті. Сонымен қатар білім ошағының ауласына 19 ауыл, яғни кигіз үйлер тігіліп, қазақтың ұлттық тағамдары әзірленді. Жалпы мектеп ұлыстың ұлы күнін кең көлемде тойлауды дәстүрге айналдырған. Наурыз мерекесі бізде қарқынды түрде өтіп жатыр. Әр сыныптың баласы өзінің өнерлерін көрсетіп, жан жаққа танытып, біз мектебіміз мақтанышы болып жатыр. Бетке ұстар азаматтары көп болып жатыр. Жан жақтан директорлар, неше түрлі кісілер келіп жатыр біз мектебіміздің мерекесін көруге, біздің қуанышымызды бөлісуге келіп жатыр. Осы мерекемізді қарқынды түрде өткізіп, осы мектебіміздің атын басқа мектептерге көрсетуді біз арман еттік. Мектеп ұжымы Наурыз мерекесіне бір айдай уақыт әзірленген. Ұлыстың ұлы күніне орай білім ошағының оқушылары арнайы концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Мейрамның жоғары өтуіне ата-аналар да белсенді атсалысты. Іс-шара соңында барлық қатысушылар арнайы марапатқа ие болды. Еркен Ажымашева, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Болашақ академиясында да Наурыз мейрамы кейін науқымда тойланып жатыр. Мәдениет пен құндылықтарды кейінінен насихаттау мақсатында ұлттық ойын, тағам, киім және спорт түрлерінен сайыс ұйымдастырылды. Наурыз еліміз үшін жыл басында тойланатын думанды халықтық мейрам. Шаһарымыздағы Болашақ академиясында оқытушы, қызметкерлер мен студенттер құрамы белсенді атсалысқан үлкен мерекелік іс-шара өтті. Оқу ордасы бойынша әр кафедра мен бөлім өз өнерлерін ортаға салды. Жалпы Наурыз мерекесі тойлау бүкіл елімізде басталып кетті. Биыл Наурыз мерекесін жаңа форматта тойлаудың концепциясы барлығымызға келді. Сол концепция бойынша бірінші декада 10 күндігі Наурыздың кешегі 14-ші Наурыз амал көрісу мерекесімен басталды. Және бүгін сол жалғасын табуда біз осы Наурыз концепциясына, Наурызнамаға байланысты күн әрбір күнге жоспарлап қойған болатынбыз. Білім ордасының бүгінгі келбеті де ұлттық құндылықтарымыздан сыр шертіп тұр. Қазақ халқы қашанда үлкенді құрмет тұтып, төрге отырғызған. Атаулы кеште де бағдарлама шымылдығын қазыналы қарттар ақ батамен бастады. Кейін мерекелік іс-шара қазақтың ұлттық ойыны арқан тартыспен жалғасты. Мың бұралған бишілер өнер көрсетіп, әннен шашу шашылды. Жүргізушілерді сырт қонақтар ретінде шақырдық. Ол тек қана Қарағанды облысына емес, бүкіл Қазақстанға белгілі шоумен Байшагеров Мейірбек, Иманбай Біржан өзінің бүкіл командасымен бізге келді. Өйткені Байшагеров Мейірбек Болашақ академиясы үшін ерекше өзінің үлесін қосатын, ерекше әрбір концертіміз, әрбір бағдарламамызда өзінің жаңа идеяларымен, жаңа концерттік номерлерімен келеді. Сайыс түрлерінен жеңімпаз атанғандарға арнайы сыйлықтар табысталды. Сонымен қатар мерекелік дастархан да әзірленген. Ұлттық тағамның түрлері қойылды. Қатысушылар әр дәмге жеке тоқталып, шығу тарихында тереңінен баяндады. Жанел Біржанқызы, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандыда өткен Наурыз айтысқа еліміздің әр түкпірінен келген 14 ақын қатысты. Шайырлардың додасы қаламыздың 90 жылдығы және белгілі ғалым Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығына арналды. Көмейінен жыр төгілген ақындар айтыста елімізде өнерде болып жатқан оқиғаларды да өзекті мәселелерді де тілге тиек етті. Халық айтысқа келгенде ең бастысы ақындардың кестелі жырды орамды тілмен айтып бере алуын, ел ішіндегі түрлі мәселелерді батыл, ғашық және шебер жеткізе білуін күтеді. Бұл айтыста сол үдеден шықты. Сөз сайысында көпшіліктің көңілін аулаған төрт ақын ақтық мәреге жолдама алды. Атап айтқанда Жандос Бақытұлы мен Бекарыс Оспанов үшінші орын, Сырым Бейсенбек пен Нұрмұхамед Байсүгіров екінші орынды иеленді. Бірінші орын көкшетаулық Думан Саматқа, ал осы айтыста ерекше өнер көрсеткен бас жүлде теміртаулық ақын Еркеғали Бекболатқа бұйырды. Ғұлама ғалым академик Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың 125 жылдығы және Қарағанды қаласының 90 жылдығына арналған Армысың әз наурыз атты облыстық ақындар айтысында ерекше өнер көрсеткені үшін бас жүлде Еркеғали Бекболатқа беріледі. 500 мың теңге. Қазақтың қазынасын тауып берген Қаныш Сәтбаев бабамыздың 125 жылдығына арналған осындай үлкен облыстық республикалық деңгейдегі айтысымыз аяқталды. Өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Ақындардың барлығы дайындалып келген, елдің үміті ақталды деген ойдамын. Қарағанды облысының айтысының жалпы дәрежесі биік. Үлкен кішісінен бастап қай ақынмен айтыссаң да оңай болмайды. Бұл әр ақынның айтысының өзінің бір үлкен сын. Сондықтан сол сынақтан сүрінбей өттім деген ойдамын. Жеті жұптың аламан бәйгесі 6 сағатқа созылды. Қатысушылардың тыңғылықты дайындалғаны бір-біріне берген жауаптарынан байқалады. Наурыз айтыста ақындардың сөз қағысы көрерменнің де қазылардың да көңілінен шықты. Ұйымдастырушылар бұл айтысқа жоғары баға берді. 6-7 сағат халықтап жылмай айтыс көрді. Осының өзі ақындарға деген, олардың жүректен шыққан жырларына деген ыстық ықыласы, махаббаты деп білемін. Жалпы айтыс жағымен өткен жоқ. Қаныш Сәтбаев және қарамыздың 90 жылдығы асқақталды, ұлықталды деп ойлаймын. Енді ақындар көп сөйлегеніміз, дөп сөйлегенге қазылар жақсы баға береді дегендей, қазылар жақсы баға берді деп ойлаймын. Барлық құтты болсын. Қарағандыдағы Армысың әз наурыз айтысы жылдағы дәстүрге айналған. Осынау жыр додасында сайысқан шайырлар бұған дейін талай рет топқа түсіп сыналған ақындар. Сондықтан көпшілік өрендердің сайысын соңына дейін ұйып тыңдап, аяқ астынан нұтқыр сөз тауып, орынды жауап бергендерге қошемет көрсетті. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде полиция департаментінің ұйымдастыруымен қазақ күресінен Динамо Барысы ашық турнир өтті. Сайысқа 90-ға жуық кіл мықты спортшы қатысты. Жеңімпаздарға кубок, грамота және бағалы сыйлықтар табысталды. Облыс деңгейінде өткен жарысқа ұлытау өңірі құқық қорғау және күш құрылымдар өкілдері қатысты. Спортшылар 6 салмақ дәрежесінде бел сынасты. Турнир қорытындысы бойынша 66 келіде жеке есепте Нариман Тұтқышев, 74 келіде Ардақ Кәкімов, 90 келіде Шыңғыс Ізмұханов, 100 келіде Болат Сапар жеңіске жетті. Динамо Барысы белбеуінің иегері Самат Амантай атанды. Жалпы командалық есепте алғашқы орында облысымыздың жылдам қимылдайтын арнайы жасақ қызметкерлері, екінші орында полиция департаментінің оқу жаттығу взводы, үшінші орында ұлттық ұлан еленді. Жүзден жүйріктер сынға түскен сайыста жақсы нәтиже көрсетті. Наурыз мейрамына арналған мерекелік шоу. Қарағанды циркінде Дан Запашный мен үйретілген шипанзе Бонидің ерекше қойылымы көрермен назарына ұсынылды. Өнерпаздар 14 сәуірге дейін тұрғындарға көктемгі тамаша көңілгі сыйламақ ниетте. 40 жастағы Дан Запашный Ресейдің еңбек сіңірген әртісі. Дан мен оның шимпанзесі Боня халықаралық бағдарламаның цирк жұлдыздары. Дан өзінің басты міндеті маймылдың физикалық және интеллектуалды қабілетін көрсету екенін атап өтті. Екеуінің бірге жүргендеріне 13 жыл болған. Мен осы ерекше жануарға көп уақыт бөлетіндіктен мен маймылмен бірге тұратын сияқтымын. Ол көп көңіл бөлгенді талап етеді, сондай ақ мақтаншақ болады. Көп балалы отбасыда тұратын сияқты үнемі назар аударуға жет. Өкінішке қарай біз суық мезгілде серуендеуге шыға алмаймыз. Өйткені шимпанзелердің климаттық жағдайлары мүлдем басқаша. Бізде бір арнайы бөлме бар, сонда дайындалып уақыт өткіземіз. Жаңа бағдарлама алматылық цирк артистерінің қойылымдарынан құралған. Олардың барлығы кәсіби орындаушылар, халықаралық байқаудың лауреаттары. Олардың арасында 11 жастағы Галина Тратникова да бар. Ол ат үстінде түрлі трюктар жасайды.
Поначалу, я когда была маленькая, я в цирке бегала, тут лошади были. Менде алғашқыда кішкентай аттар болатын. Уақыт өте келе үлкендеріне де үйреніп алдым. Мен бұл жануарды өте қатты жақсы көрем. Менің шоуым барлығына ұнайды деген үміттемін. Көрермендерді акробаттардың өнері таң қалдырды. Цирк күмбезінің үлкен шыңының астындағы әуешілер де қалыс қалмады. Ал қойылымның финалы нағыз көктем мерекесіне ұлттық нақыштағы наурызға ұласты. Я клоун, выступаю в составе клоунского квартета «Курьез». Мен ат квартетінің құрамында орындаушы клоунмын. Жалпы бізде 4 тайық мазақ бар. Біз Алматы циркінің әртістерінің тас бір тобымыз. Сіздердің әсем қалыларыңызға жаңа шоуымызды көрсетуге келдік. Онайды деп ойлаймыз. Біз нағыз жылы көктем әкелгіміз келді. Барлықтарыңызды асыға күтеміз. Түрлі тосын сыйға толы бағдарлама 14 сәуірге дейін жалғасады. Цирк ұжымы жарқын эмоциялар мен ерекше әсер алатындарыңызға кепілдік береді. Билеттерді цирк кассасынан және Тикетон онлайн сервисінен сатып алуға болады. Еркен Ажымашева, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге айтарымыз осы, егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефон бойынша хабарласуыңызға болады. Бірінші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.